Біздің жанымыз, ойларымыз, тәніміз таза, үйіміз бен айналамыз ұқыпты, жинақы болуы керек. Исламда гигиенаға ерекше көңіл бөлінеді. Ал коронавирус пандемиясына байланысты қолды антисептикпен зарарсыздандыру енді міндетті процедураларға қосылды. Намаз алдында, намаздан кейін антисептик қолдану дәретке ешқандай зиянын тигізбейді. Керісінше, індеттен сақтануға себепші болады. Өйткені медициналық спирт нәжіс деп саналмайды. Жақындарыңыз бен айналаңыздағы адамдарды ойлаңыз.